Дүниежүзілік банктың бұрынғы бас экономисі долларды бірегей әлемдік валютаға алмастыру керек деп отыр. Джастин Ифулин сонда ғана дүниежүзінің қаржы жүйесі тұрақталарына сенімді. Қазір Қытай осы бағытта жұмыс істеп жатыр деп хабарлайды CNBC. Жақын арада Қытай мұнай фьючерстерін юаньмен шығарады. Демек Қытай мен Иран және өзге де мемлекеттер энергия саудасын өз валютасымен немесе юаньмен жүргізе алады. Мұнай мен юань және алтынның жаңа триадасы табыстың кілтіне айналары анық. Қуатты жеткізушілер юань емес алтын арқылы да есептесе алады. Мұндағы басты мақсат ақш долларына тәуелді болмау деп жазады автор. Қытайдың мұнай фьючерстерін саудалау туралы жоспары осыдан 20 жыл бұрын жасалған еді. Сол кездегі үкімет мұнайға ішкі келісімді 1993 жылы енгізіп, ірі энергетика саласында қайта құрудың әсерімен бұл жоспарды тоқтатып тастады. Араға уақыт салып 2013 жылы мұнай юаньды құру туралы идея қайта пайда болды. Екі айдан кейін бұл шындыққа айналды деп жазады басылым. Еуропада аралар азайып барады деп жазады француздық Лемонт басылымы. Еуропарламент депутаттары Еуропада инсектицидтердің жаңа түрі саналатын неоникотиноидтерге түгелдей тыйым салып, ара шаруашылығын қайта құру керектігін ұсынып отыр. Еуропада пестицидтерден ең алдымен аралар зардап шекті. Олардың бұл аймақта түбегейлі жойылып кетуі мүмкін. Кейбір омарталарда аралардың қырылуы 80%-ға жетті деп жазады басылым. Популяцияның бұлай қысқаруы Еуропа комиссияны да дүрліктірді. Лешала 2013 жылы неоникотиноидтың үш түріне 2 жылға мораторий жариялап, Еуропарламент депутаттары тығырықтан шығудың тың амалдарын іздестіруді ұсынды. Яғни жекелеген зиянкестерді, бактериялар мен зиянды саңырауқұлақтарды және паразиттердің көзін құртатын препарат ойлап тауып, арнайы стратегия жасақтау керек. Сонда ғана пестицидтерді кең көлемде қолданбауға болады. Сонымен қатар аралардың жоғалып кетуіне не себеп болғанын анықтау ісіне мол қаржы бөліп, түрлі жағдайға төзімді популяцияны дамыту керек деп жазады автор. Бұдан бөлек ара шаруашылығын құрылымдау керек. Ара шаруашылығы мен апиология саласының мамандарын кәсіби деңгейде даярлау қолға алынып, арнайы диплом да берілуі тиіс. Жаралы жүрек. Ғалымдар жақыннан айырылған адамның жүрек ауруына тап болатынын анықтады. Жалғыздықтан құлазу дерті туралы Шекспир де талай жазған еді. Зерттеушілер де жаралы жүрек синдромы бар екендігін мойындайды. Тек ғылым тілінде бұл дерт стресс индуцияландырылған кардиомиопатия деп аталады екен. Наутилус басылымының тілшісі Кирстен Вир бұл кеселге жақын адамнан айырылған қамкөл жандардың осал екендігін жазады. Орны толмас қайғыдан кейін бұл жандардың денсаулығы да сыр бере бастайды екен. Зерттеушілер өмірлік серігінен мәңгіге айырылған адамдардың бір апта немесе бір айдан кейін қайғыдан ес жия алмай, дүние салу қаупі ұлғая түсетінін анықтады деп жазады автор. 2011 жылы Гарвард университеті мен Токиодағы Яманаси университетінің зерттеушілері 2 миллион 200 мың адам қатысқан 15 тәжірибе жүргізіпті. Осы сынақ кезінде жұбайынан айырылып қайғыдан қан жұтқан жандардың арасындағы өлім жітім дерегі жарты жылдың ішінде 41%-ға артқан. Бұл тек қарияларға ғана тән көрсеткіш емес. Әдетте мұндай ауыр қайғыға жасы 65-ке толмаған жандар осалдықтан да екен. Әсіресе ер адамдар есеңгіреп қалады дейді ғалымдар. Кейін мәлім болғандай, бұған стресс гормондарының кенеттен бөлінуі себеп болады екен. Стресс гормондарының бір мезетте мол мөлшерде бөлінуі жүрек бұлшық етіне қатты әсер етіп, қалыпты жұмыс ырғағын бұзады. Британдық саяхатшы және адвентурист жобасының иесі Том Морган жиналмалы үстелге гели толтырылған 100 шарды байлап 25 шақырым шұб өтті. Оңтүстік Африкадағы сынақ кезінде ол 2.4 шақырым биіктікке көтерілген. Жиһанкез жігіт шармен саяхат жасауды бірнеше ай бойы ойластырған. Қолда бар шарды түгелдей үру үшін олар 2 күн уақытын жұмсапты. Ал 23 қазан күні Морган ақыры көкке көтеріледі. Әуеге көтерілген кезде ол қорқыныш пен қуанышы аралас екіұдай сезімде болғанын айтады. Сапарының соңында ол жерге түсу үшін шарды бір-бірлеп кесіп құтылады. Енді британдық гели толтырылған шардың көмегімен әуе жарысын ұйымдастырмақ ниетте.